Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаушы. Бұл статус конституцияда бекітілген. Мұны ата заңға өзгеріс енгізумен айналысып жатқан жұмыс тобының мүшелері мәлімдеп үлгерді. Бұған қатысты саясаттанушы Дос Көшім мырза не дейді екен? Ол кісіні байланысқа қазір қоссақ. Дос мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қоғамда тұңғыш президент туралы заңға өзгеріс енгізетін уақыт жетті деген мәселе жиі айтылады ғой. Осыған қатысты сіздің пікіріңізді білгім келеді. Маған салсаңыздар, жалпы тұңғыш президент туралы заң қабылдауға ешқандай қажеттік жоқ. Өркениетті елдерде менің ойымша ондай заң жоқ та шығар да. Бұл біздің не дейді жаңағы бір жеке басқа табынушы дейміз бе, жағымпаздық дейміз бе, соның бір белгісі есебінде енді. Және екінші, мүмкін сол бірінші президент келешекте не болады деп қорыққаннан кейін енгізген де шығар деп ойлаймын. Сондықтан егер ол заң жоқ болса да ешнәрсе өзгермейді. Егер бірінші президенттің қызметі тарихта қалатын болса, жақсы жағымен оны халық қалдырады, оны халық құрметтейді, оны халық әр уақытта есіне алады. Егер ол қалмайтын болса, онда ол заң ешнәрсені сақтап қалмайды. Ол заң әшейін қағаз күйінде қалады. Сондықтан жалпы бірінші президент деген заңды мүлдем қолға алып тастаған дұрыс. Жақсы. Енді өзіңізді естіп жатырсыз ғой. Алдағы уақытта елде конституциялық сот құрылады деп жатыр. Сіздің түсінігіңізде ол қандай орган болу керек? Шынымды айтсам, мен заңгер емеспін. Сондықтан мен бұл мәселеге не дейді жаңағы жауап бере алмайтын сияқтымын. Иә, біздің бір рет өзіміздің тәжірибемізде конституциялық сотқа жүгіндік. Бұл ұмытпасам 92 жылы Азат қозғалысы мен Мұхтар Шахановтың комиссиясы бірге отырып, 90 оқиғасындағы жағдайлар және сол уақыттардағы соттаулар жастарды сол конституцияға сай келе ма деген арыз өтінішімізді бердік. Ұмытпасам 2-3 күндей отырыс болды. Куә есебінде біздер Назарбаев басқаларды шақырдық Азат қозғалысының атынан. Сонымен 2-3 күннен кейін конституциялық сот тарады. Менің ойымша конституциялық соттың тарауына сол 90 оқиғасын сотқа беру тікелей әсер етті ме деген ойым бар. Жақсы. Ал алдағы уақытта құрылатын конституциялық сотқа қандай құзырет берілу керек? Яғни ол тәуелсіз болу керек қой. Сіз мына конституциялық сот мүшелері абсолютті тәуелсіздікке ие болады дегенге өз басыңыз сенесіз бе? Әрине сондай болу керек, бірақ дәл қазіргі кездегі біздің билік жүйесіне қараған уақытта мен оны көріп отырған жоқпын. Бізде соттардың бәрі жоғарыдағы биліктің айтқанын жасайтын, солардың жаңағы жүрісімен жүретін сот болып отыр. Мысалы, көптеген адамдар сұрайды да, неліктен мына Қажыгелдин сотталды, соны Италияда да ұстады, Англияда да ұстады, керексеңіздер Россияда да ұстады, неге алып келмеді, неге Рахат Әлиевті алып келмеді дейді да, оның себебі біреуі ақ, осы сотқа қатысты мәселе айтып жатқаным. Олардың бәрі айтады, иә, бұл қылмысты шығар дейді. Сіздердің сұрап отқан адамдарыңыз қылмыс жасаған шығар. Бірақ Қазақстанда әділ сот болады дегенге біз сенбейміз, сондықтан біз бұл қылмысты сіздерге бермейміз. Себебі егер ол жақта әділ сот болмаса, бұл біздің елге де нұқсан болады дегенімізде. Қысқасы 6-7 ұмытпасам мемлекетте Қажыгелдинге берген жоқ. Олардың бәрі де Қазақстанның сотына сенбеді. Сол сот сол күйі отыр ғой. Сол адамдар сол күйі отыр. Осы 20-30 жыл бойы сол жүйе, соттың сол жүйесі отыр. Сондықтан олар енді бір күннің ішінде өзгеріп кетеді дегенге әрине сенбейміз. Бірақ институт есебінде оны өзгертуіміз керек. Қарап отырмау керек, өзгерту керек. Онысын қолдаймыз 100%. Бірақ енді ол қандай деңгейде болады, мен өз басым білмеймін. Жалпы соттың бәрі тәуелсіз болады. Мысалы, өркениетті елдерде аудандық сот президент сотқа беріледі. Бізде аудандық сот сол ауданның әкіміне бір ауыз сөз айта алмайды. Сондықтан соттың тәуелсіздігі ол конституциялық деңгейде ғана болу міндетті емес. Кез келген сот тәуелсіз болу керек. Олар тек заңға бағыну керек, олар заңды жүзеге асыру керек. Конституциялық сот құрылатын болса, қоғамына саяси тұтқын деп жүрген кісілерге мойын бұра ма, қалай ойлайсыз? Солардың мүддесін қорғауға мүдделі бола ма? Жоқ, енді оған конституциялық заңның бәрі бұзылып жатқан уақыттарда конституциялық сот өзінің көзқарасын, өзінің жаңағы не дейміз, соңғы сөзін айтуы керек. Бұл әңгіме тек қана қазіргі ұсталып жатқан саяси тұтқын деп аталатын адамдарды емес. Мен ең бірінші болып сол конституциялық сотқа не дейміз, Қазақстандағы конституцияның өзінің атақты жаңағы орыс тілді мемлекеттік тілмен қатар деген сияқты бабын бірнеше болып берейін дедім да.
Қысқасы, өте көп, егер конституциялық сот құрылатын болса, біздің Қазақстанда заң жүзіндегі жазылған, жүзеге аспай жатқан заңдар бар. Заң жүзінде керек заңдар бар. Ең бастысы, жаңа адам құқы жөнінен айтып кеттік қой, адам құқына қатысты заңдарды қатаңдату керек. Мысал, мен екі ақ мысал айтайын. Қаңтар қырғынынан кейін емханада жатқан адамдардың аяқ қолынан сүйреп шығарып жатқан уақытта бірде бір дәрігер сол жерде қарсы шықты ма? Ауру адамды жауап алуға да болмайды. Больницадан алу емес, ауруханадан алып кету емес. Бұл мысал конституциялық құқты адам құқына қарсы жасалған қылмыс есебінде жаңағы дәрігерлердің бәрі кем дегенде 10 жылға сотталу керек. Сайлау кезінде жүздеген бейнетаспадан көрген шығарсыздар сайлау кезіндегі сайлау комиссияларының жасаған заңсыздықтары. Ыржия күліп отырып, топтап, бюллетен тастап отырған бәрі ұсталды, бәрі көрінді. Олардың бәрі кем дегенде 15 жылға жату керек. Қысқасы, бұл адам құқына қатысты барлық қылмыстарды менің өз пікірімше 2-3 есе қатаңдату керек та, соған берілетін жазалар. Менің ойымша бұл да конституциялық сотқа тікелей қатысы бар мәселе шығар. Жақсы, енді мына шыны керек, өзіңізде байқайсыз ғой, елде ата заңға тіпті жылда өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп жатады. Тіпті ел арасында кейде мысқылдап жатады, мына біздің конституциямыз ата заң деп әспеттеп жүргенімізбен шимай шатпаққа толы дәптерге ұқсап кетті дейді. Осыған қатысты сіз не дейсіз? Мен де ол туралы талай айттым, осыған ұқсас пікірді. Мен оны құрақ көрпе дейтін тұғым. Құрақ көрпеге ұқсайды да, өйткені енді конституцияны мен білмеймін, дәл қазіргі кездерде кем дегенде енді менің ойымша үштен бірі өзгерді. Алғаш рет ұмытпасам 18 минуттың ішінде конституциялық баптың бір 8-ін бе өзгерткені есімде. Ол уақытта президенттің жасы 60-тан кейін президент болуға болмайды дегенді өзгертті, өйткені президентіміздің жасы сол уақытта 60-тан асып кетті. Қысқасы, осылардың бәрі өзгертулерді біздің көз алдымызда болып жатыр да. Ең қызығы, конституция референдум арқылы қабылданды, ал өзгеріске түскен уақытта халықтан сұраған жоқ. Бұл менің ойымша бұл да заңға қайшы сияқты. Өйткені егер референдум арқылы қабылданса, оны өзгертуі кезінде де референдум болу керек. Неліктен оған беріп қойғаннан кейін олардың өздері өзгерте береді. Қысқасы, конституцияны менің ойымша қайталап жазып шығатын кез келді. Толығынан қайталап жазып шығу керек. Және одан қорықпау керек. Томас Джефферсонның тамаша бір сөзі бар конституция туралы айтқан. Маған өте ұнайды. Ол кісі былай дейді. 20-дағы жігітке дейді, 12 жасар кезіндегі бешпентін кигізуге болмайды. Оның қолы шығып тұрады. Оның жаңағы етегі қысқа болып тұрады. Себебі әрбір заман, әрбір қоғам, әрбір ұрпақ сол заманға сай өзінің конституциясын жасау керек. Конституция ол қатпаған құран сөз емес. Конституция белгілі бір уақыт сайын өзгеру керек, себебі қоғам өзгеріп жатыр. Да? Сондықтан біздің 95 жылғы жасаған жаңағы конституциямыз, мен ойымша дәл қазіргі кездерде есіре, және жаңа Қазақстан жасаймыз деген уақыттарда мен ойымша өзгеру ол заңды. Ол талап, бұл өз табиғи талап деп ойлаймын өз басым. Сондықтан оның арасына тек қана белгілі бір баптар, әсіресе мен естуімше 44-ші бапты өзгертетін шығар. Президенттің құқы жөніндегі тағы басқа бір популистік бағыттағы нәрсе емес, конституция түбегейлі өзгеру керек. Себебі ол жерде көптеген мәселелер 95 жылы референдум кезінде халықтың 98% референдум деген сөздің не екенін түсінбейтін уақытта 98% дауыс берді деді өтте салды. Сондықтан менің ойымша дәл қазіргі кезде конституцияны толығынан қайталап жазатын жұмысшы тобын жасақтау керек сияқты. Жақсы, дос мырза, сізге көп рахмет уақыт бөлгеніңізге.